Саламатсыздар. Шымкентте выдача приобретения автомобиля. Ертең келін шықсам, көкем өзі бірінші шақырып Артында аламын. Тағы шоурум бар Ал? ғой бүгін, иә? Ертең келін шықсам, келінімді осымен алып келемін. Неге? Бұл көкенің Сондай келінін мақсатпен айта алдық та. алмаймын ғой. А, Әпше, келіңіз. Машалла. Келініңізді мына жерде қойыңыз. Шымкент қаласы. Қанша миллион қалды? Айнұр ханым? 17 миллион қалды. 17 миллион. 17 миллионға? Сіздер де Рой кооперативіне тіркеліңіздер. Осындай керемет автокөліктің иегері болыңыздар. Видеоға бүйтіп мен таныстырамын да, сіздерге келген кезде өздеріңіз сұхбат айтасыздар да. Иә, көкем өзі айтты. Күттік, сарғайдық. Қорықпаңыз, қазір бәріміз түсеміз сізбен. Сіздер айдап келмеңдер, қазір айдап кетемін. Негатив, иә. Жоқ, жоқ, брелок әкелді ма, Марат? Жоқ, жоқ. За 17 миллион купили автомобиль в Чимкенте. Видеода Ту, не, жолында ғой. Бірінші, сосын видеоға түсірген кезде мен айтамын. Сізде жоқ па? Брелок? Ройдың? Берші, о! Суретке, видеоға түсірген кезде өзінің аты жөніңізді айтып, Шымкент қаласынан мен, өз кезегім келіп, ол программа ештеңе қызықтырмайды, просто Ройға кооперативке өз кезегімен мына автокөлікті алдым, 9 миллионын кооператив берді, қалған ақшасын, үстіндегі ақшаны өзім қостым деп айтамын. Ол басқа ештеңе, анау мынау лишний әңгіме. Иә. Сарғайтып керек емес. Наоборот, чтоб ел ар жақта күтсін. Не? Мотивация берсеңші, мотивация. Чтоб ары қарай результат бар. Таппай тұр. Ұстап отырмай төлесін да, талай халық. Соны айтыңызшы, көке, осыны айтыңызшы. Төлеңдер, төлеудің маңызы өте күшті деп айтыңызшы. Тоқтап тұрмаңдар, төлеңдер Миллион деп. сегіз жүз төлеп қойсақ та, 1,5 миллионға шейін шегеріп отыр ғой. Қазір 4 миллион 200 қарызымыз бар. 3 миллионды Соны айтыңыз. Кім айтып отыр? Мына ағайды, сіздің қарызыңыз қазір 4 Қайда кетті? Көке, бүйтіп айтыңыз. Мен ары қарай да тоқтамаймын. Адам әкелемін, жұмыс жасаймын деп. Өйстіп айтыңыз, адам әкелемін мен. Осы неге сенімді нөмірін былай Бірінші рабочий процессте просто мен бастысы мен Қайда кетті мына брелок? Ең бастысы мен Қазір. Айнұр ханым, ұстай тұрыңызшы. Может, бар еді менің брелогым. Қатты так, не бар? Қазір істе де сөйлейді ол кісімен. Істе де сөйлейді, қол тимей. Бәрі ғой, бәріне. Ой, таппаймын. Жоқ қой. Ана сумкамды алып кетті ма? Айтпа сондай. Бірінші суретке түсіп алайық, суретке, бірінші суретке. Қаншадан тұра алады? Так, машинаның эмблемасын көрдіңіз. Көкеге берсеңші машинаны. Так, всё. Машина көрінбей қалды. Жоқ, тұра берсін, сонымен де әдемі. Суретке түсеміз. Суретке. Бір, екі, бір, екі. Так, Көке, күлсеңізші. Тұра бер, тұра бер. Мен ойлаймын да, бұл адамның ісі емес, бұл Алланың ісі деп ойлаймын, өйткені Шымкент қаласы. Шымкент қаласына келгем бүгін. Нені дайындапты дейсің, Тахир? Нені дайындапты дейсің? Мен как раз келіп қалсам, келсем, кеше келгем Сарыағаштан. Келсем, уже қазір мынандай выдача болып жатыр екен, күшті машина. Қазір сұраймын, қазір интервью аламын. Қашан, қанша ақша төлеп алды деп. Біз галстук тақпасақ та, бізді біледі. жібереді ғой ройдың. По очереди менде. Головнойға жібереді ғой. Айнұр ханым, мен түсіресіз қой. Айнұр ханым. Майра ханым. Кілт керек емес па? Жоқ, кілт ұстаңыз. Қараңыздаршы, көке. Айнұр ханым, түсірсеңіз, сізде ғой. Жоқ, мына кісі береді ғой. Қараңыздар, қараңыздар, жібереміз. Қашаттан жібереміз. Рахмет. Так, былай. Суретке түсіріп алдым. Қазеке. Қайда тағы қасыңызда бір адам қылсаңызшы. Келіңіз. Жәке, Жәке келіңіз. О, вообще галстукты ала салыңыз. Вообще сәйкес келіп тұрған Жәке, жоқ. ала сал, ала сал. Вообще жараспайды ол аққа түсі. Күліп тұрамыз настроениемен. Күліңіз, көке. Былай істеңдерші, давайте. Раз, два, три. Начали. Бір, екі, үш. Так, енді все, енді видеоға Енді түсіреміз. болды ма сізден А, көке, келіңіз. өзіңіздің біраз Кеше екеуміз әдемі не иә, сөйлеңіздер. айтып сөйлей жіберіңізші. Бір екі минут қазір. Қазір бір екі минут. У меня прямой эфир. Прямой эфир у меня. Мына жақта қанша адам көріп отыр сіздерді? Алматылықтар көп көріп отыр. Сөйлеңізші. Мына Қай Құда кезде қаласа, кірдіңіз? Аты жөніңіз? Бүгін күнді айтыңыз. Бүгін қай күн? Бүгін күн Бүгін 24 мамыр 2021 жыл. Сармен мырзаға алғысымыз шексіз және осы Шымкент қаласының өкілі представителі Рысқұл ханымға үлкен алғысымызды білдіреміз. Және осы кооператив мүшелеріне де алғысымыз шексіз. Барлықтарыңыз сеніңіздер, барлықтарыңыз аласыздар. Қанша бердіңіз? Қанша первоначальный взнос бердіңіз ба? Қанша айдан кейін алып отырсыз? Біз машинаға 9 миллиондық договорға тұрдық, 20%-ын құйдық. Кезегіміз келгенде уақытылы алып отырмыз. Қанша миллионға алдыңыз? 9 миллионға. Машинаны 17 миллионға алдық. Ар жақта ақшаны өзіміз Өздеріңіз қостыңыздар да? Кооператив бізге 9 миллион ақшаны берді. Сеніңіздер. Сеніңіздер. Шынайы ғой, төлеу керек. Тезірек, пайызсыз. 9 миллионды уже қанша жылға бөліп 20 берді? пайызынан бөлек біз 1,5 миллион кешегі акциямен құйдық. Сонымен біздің қарызымыз қазір 5 миллион 700 болу керек еді. 4 миллион 200 қалды акцияның арқасында. А, бірге бір, да? Один один. О, қандай күшті. Один плюс один. Жақсы күндерге қолданыңыздар, жақсы күндерге куәгер болсын, жақсы фильмдерді алып келуге осы автокөлік қызмет жасай берсін. Аха, әумин, әумин. Пайщигіміз, пайщиктеріміз осы кісі сияқты сабырлы болса дейміз. Бұл кісі өте сабырлы, сабырлықпен, даналықпен күтті, сенді, үмітін үзген жоқ. Міне, соның арқасында Аллахтың қалауымен өте керемет көлікті болып жатыр. Ура, Алла ура. берекесін берсін. Өзінің бізге деген тәтті несін әкеліп жатыр. Қуанышымен бөлісіп жатыр. Келіңіздер ройға, сеніңіздер, тіркеліңіздер. Роймен бірге болыңыздар. Рой, алға! Қай айда кірген дейді? Қай айда? Ақпан айында кірдік, 2020. Ақпан айында еще төлеп Алты біт. айлық па? Иә, төлеп біттіңіз, одан кейін один, один, один плюс одинге Один плюс иә, одинге бір тоқтамай жарым төлей миллион. бердіңіз да? Иә, иә. Үстіне қосып, компания үстіне тағы ақша сізге қосып берді да? Примерно қанша қосып берді? Қазір енді біздің қарызымыз 4 миллион 200, 4 ай, 4 жылға айына 95 мың алып. Пайызсыз. Пайыз. Құтты болсын, құтты болсын, аға. Алла берекесін берсін. Сену керек Иә. та, просто сенім. Сену керек. Иә, төлеу керек, тоқтатпай төлесеңіздер, асар ғой бұл жерде, асар. Сохраню. Сіз болып, біз болып деген бәрі жұмылып төлесе. Екінші видеоны түсіріп, сіздер рульге отырыңыздар. Қысқа, қысқа. Программа ештеңе айтып қажет жоқ, тек қана Автокөлікті болдық. Міне, қараңыздар. 2000 қаншаншы жыл? Ой, бұл авто, 2000 қаншаншы жылғы дедіңіз? Не, көлігіңіз 2011 жылғы да? Қолдан алдыңыз ба, салоннан алдыңыз ба? Еріп кетеді, артына қоя салайықшы. Қан, сөйлеңіздер. Тағы қандай вопростар қояйын, қандай сұрақтар қояйын? Ланд Крузер. 2011 жыл, қолдан алыпты 17 миллионға. 9 миллион компания берді. 8 миллионды өздері қалтасынан қосқан. 9 айын төлеп болып, тағы 1 плюс 1 акциясына қатысқан. 6 ай 120 мың. Кешегі акция бірге бір дегенге 1,5 миллион, 3 миллион еселеніп жатыр. Сонымен 4 миллион 800 ақша құйдық. Қазір қалған қарыз 4 миллион 295 мың теңге. Күшті. Армияға алып қалады екен да. Алып қалса, 6 айға Пайыз. екен да. Жалпы автокөлік Рой кооперативіне 9 миллионға беріліп Алып қалса, өздері өсіріп жоғарылатамыз десе. Ал жақсы, құтты болсын, жақсылыққа. Құтты болсын, құтты болсын. Әй, конфет, конфеттерің қайда, ханымдар? Конфет шашсаңдар. А? Не, обычно шашады ғой конфетті. Ана не қылыңызшы. Не вообще Шашу керек еді негізі. Қазір сразу, сразу. Жүріңдер, жүріңдер дегенге жүгіріп шыға саптық қой бізде. Видеоны қостыңыз ба, точно? Е, шынымен Альпинимен енді. Жоқ, андай альбин емес, күн еріп кетеді. Жоқ, Альпини шашып жинап аламыз. Сосательный да, сосательный керек. Тыныстықта не қимыл, аз қимылдау керек. Наоборот, көп қиылымыздан азайсын. Не, фигурам нормально вообще, идеально ғой. Болсын, ана. Жаным, көке, сіз сияқты сабырлы болсыншы пайщиктерің. Мен бізге де жұғысты болсын деп отырмын. Рахмет, Тұрса, көке, қазір. сізге. Осындай сабыр сақтап, Ройға сеніп келгеніңізге көп көп рахмет. Сізге алғысымыз шексіз. Енді үйге тіркеліңіздер. Үйге тіркеліп қойғанбыз ғой. А, оған Ой, бұл кісінің А, ең крутой пайщигіміз ғой. А. Ең крутой пайщигіміз. 5 па, 6 гроб қанша өзі, ана інішектермен, жолдастармен 6 ма, 7 гроб. Бәрін төлеп жатсыз ба оның? Просто Төлеген төлеп жатыр, Көп тоқтап ақталу қалды. Енді мына жағынан жоқ, төлейміз ғой, негізі. құда қаласа. Істеу керек. Нәрсе ақталу. Мен суретке түсіріп жіберші, көке. Түсірген шығар суретке. Бұл 5,7 ма объем? 5,7 ма? Мына алдында Видеоға алды ғой, видеоға. Газ қоясыз ба? Жоқ, алдына көнбей Газ қалды, қоясыз ба жанынан дейді? түсіре берсін. Газ қоймаймын, бензин. Өзінен жүре береді. 95 пен айналып беретін сияқты.